Қазақстанда 2020 жылға дейін күре жолдардың бойында қызмет көрсететін 260 нысан салу жоспарланған. Жергілікті әкімдік дәл осындай шағын және орта бизнесті дамытуға бағытталған жаңа жобаларға қолдау көрсетпек. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында Павлодар ауданында республикалық маңызы бар тас жолдың бойында дәмхана ашылды. Жалпы ел бойынша республикалық автожолдардың бойына 400 қызмет көрсету нысанын салу қажет. Қазіргі уақытта кешенді қызмет көрсететін 44 нысан бар. Мемлекеттік бағдарлама шеңберінде инвесторлар жергілікті әкімдіктерге өтініш білдіріп, қаржы салуға ниетті. Осылайша жол бойында жаңа инфрақұрылымдық нысандар мен тамақтану орындары бой көтермек. Павлодар ауданында ашылған нысан қазіргі стандарттарға сай салынған. Бұл республика бойында жол трассасында салынған ғимарат. Ойлаймын, бұл өте көмек болады. Өйткені күніне бұл трассада 500-ден аса үлкен большегрузный фурлар жол жүріп отырады. Тоқтап, демалып, келе жатқан жүргізушілер демалып, дәм татып, осында демалуға болады. Кәсіпкер Николай Зинченко аталмыш нысанды бастапқыда жалға алып келген. Кейін әкімшіліктен қолдау тауып, ғимаратты бизнес бастау жобасы бойынша 6 миллион теңге қаражатқа сатып алды. 46 адамға шақталған дәмхананы кейін кеңейту жоспары бар. Бүгінде күре жолдардың бойында тағы бірнеше нысан салынып жатыр. Істерін дөңгелетемін деушілерге мемлекет тарапынан қолдау көрсетіледі, дейді жас кәсіпкер. Брали кредит на сумму 6 миллионов. 6 миллион тенге қаражат алдық. Мемлекет тарапынан үлкен қолдау бар. Бұл негізі менің екінші кәсібімде семде болады. Себебі басында мал өсіру үшін де қаражат алғанмын. Қазіргі таңда екі кәсібімді дөңгелетіп отырмын. Барлығына алғысымды айтамын. Жоспар бойынша 2020 жылы аудан бойынша республикалық маңызы бар жолдардың бойында 4 нысан салынады. Бүгінде ауданда 3 сервистік қызмет нысаны жұмыс істеп тұр. Аслан Ерсіпаев, Досымбек Тоқай, Ертіс Ақпарат, Павлодар ауданынан.